Бір сұхбатыңда айтып едің, егер менің ұлым гей болса, мен оны... Мәс саған, мынаны қара, мен айттым, Канада нағыз былыққан ел деп. Енді сен чемпионсың, жұлдызсың, және бірінші мен сұрайын, сен гейсің ба? Әуелі осыған жауап бер, гейсің ба, емессің ба? Жауап бересіз ба? Алдымен сен гейсің ба, емессің ба? Мен оларды қолдаймын. Жақсы. Егер де сенің ұлың гей болғанда бұл сұрақты қоймайтын едің, саған ұрпақ керек емес пе? Бұл мен үшін мәселе емес. Өйткені сен әлсіз еркексің, және сен осы проблеманың біте қайнасқан бір бөлшегісің. Бұл оңбаған дәл сендер сияқты осы үшін ақша алып жүр. Сен нағыз сорлысың. Сен сияқтыларды омыртқасыздар дейді, және бүкіл әлемді ластап жүрген есалаңдарды қолдайсың. Онымен қоймай сол үшін ақша алып жүрсің. Және осында келіп алып ақымақтың сұрағын қойып отырсың. Көзіме көрінбей жоғал. Сен сияқтылар нағыз лас инфекция, және әлсіздік пен бейшаралықтың символы. Әлемде болып жатқан кесапаттың бәрі сен сияқты малдардың арқасында. Сондықтан сендерді аяймыз, жанымыз ашиды. Қолымыздан келетіні тек сендерді елемеу. Бірде-бір есі дұрыс адам бой жеткеннің татағы бар деп ойламайды. Адамдар үшін тек екі жыныс қана бар. Мен өз балаларымның мектепте кіммен жатуға болатын болмайтынын білгенін қаламаймын. Және сексуалды ориентация туралы бұлжырақты естігенін де қаламаймын. Сондықтан мына жігіт біздің ортақ жауымыз. Егер сендер нағыз жауларыңды іздеген болсаңдар, міне алдыларыңда тұр. Сұрағыңмен қоса құры. Сенің кіммен жатқаныңда менің түкіргенім бар. Өмірде не қалайтыныңа да түкіргенім бар. Бірақ бұл жеркенішті іс туралы балаларға ешқашанда айтпа. Адамдардың миын қатырып, бұл бәлеңді ешкімге тықпалама. Балалардың миын улама. Сен сияқты сасық боқтар айдалада шіріп өлуі тиіс.